Екібастұзды жылу және ыстық сумен қамтамасыз ететін жалғыз станса әбден тозған. Кәсіпорын биылғы маусымнан әупірімен шыққалы отыр. Биылғы қытымыр қыста қалай бүрсең қаққандары тұрғындардың естерінде шығар. Тіпті соңғы күндердің өзінде пәтерлерге жылу беру мүлдем тоқтатылған. Тек бүгін түс ауа екінші қазандық іске қосылып, мәселе біраз реттелгендей болды. Шағын қаладағы жағдайда тілшіміз Болат Аманбаев айтып берсін. Шахтерлер шымыр келеді дейді. Рас екен, Екібастұзда биыл қыс бойы жылу оқтын-оқтын болмаған. Тесте авария болды десек, сонымен байланысқан спой пәтеріміз салқында болды енді. Қаланы жылу және ыстық сумен қамтамасыз ететін жалғыз станса бар. Агрегаттар әбден тозған. Айталық жылу өндіретін 5 қазандықтың 2-і ғана жарамды. Қалған 3-і қыс бойы тоқтап тұр. Ыстық су беретін қазандықтар да әбден ескірген. Жөндеу жұмыстары қолдағы бар қаржының мөлшеріне сай жүргізіледі. Негізінен аса тозып тұрған қондырғылар мен жылу және ыстық су баратын жүйелерді ауыстырамыз. Өткен жылдың 99 айында және наурызда апатты жағдай орын алып қиналғанымыз рас. Бір апта бойы тұтас қала бір ғана қазандықпен жылытылған. Бүгін түс ауа екінші жылу қазандығы іске қосылды. Енді жылу беру маусымы аяқталғанша жөндеу бригадалары тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Себебі стансадағы қазандықтар кез келген уақытта сынуы мүмкін. Перерасчет за недопоставленное тепло. Қаланы жылумен қамту қыс бойы қиын болды. Үйлер суық. Сондықтан біз бұл мәселені мәслихатының қарауына ұсынып, жылыту маусымындағы тарифтердің мөлшерін қайта есептеуге шешім қабылдадық. Өйткені бұнда тұрғындардың кінәсі жоқ. Жылу жеткілікті берілмегендіктен қызмет бағасы арзандау болу керек қой. Кәсіпорынды жөндеуге былтыр 250 миллион теңгедей ақша салыныпты. Биылғы жылы бұдан екі есе көп қаржы қажет екен. Осыны желеу етіп орталық басшылары тарифтерді қымбаттатпақ, сөйтіп 60 жыл бұрын салынған жылу орталығына күрделі жөндеу жасаймыз дейді. Алайда қала басшылығы жылу мен ыстық су бағасының көтерілуіне жол бермейміз деп отыр. Осыған қарағанда Екібастұз қаласының келер жылғы жылу маусымына дайындығы біраз дау-дамай қаласатын түрі бар. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар облысынан.